Әлем бойынша рекордтық 65 миллион 300 мың адам өз үйлерін тастап кетуге мәжбүр болды. Бұл жағдайдың басты себебі әскери қақтығыстар болып отыр. Тарихта алғашқы рет Рим мэрі болып, әйел адам сайланды. Ол 5 жылдыз атауындағы оппозициялық партия қозғалысының өкілі 37 жастағы Вирджина Раджи. Ресейлік жеңіл атлеттеріне Рио-де-Жанейро олимпиадасына қатысуға тосқауыл қойылып отыр. Осы ретте ресейдің жетекші атлеттері халықаралық жеңіл атлетика федерациясының қауымдастығы ойып отырған кесіміне көңілдері қалғандарын білдіруде. Әлем бойынша рекордтық 65 миллион 300 мың адам өз үйлерін тастап кетуге мәжбүр болды. Бұл жағдайдың басты себебі әскери қақтығыстар болып отыр. Біріккен ұлттар ұйымының мұңды статистикасы осындай. Осы ретте Біріккен ұлттар ұйымы мәліметі бойынша өзге елдердің шекарасына қашып кеткен адамдар көп жағдайда тым қатаң заңнамасы мен ксенофобиясы бар кедергілерге ұшырайтыны анық. Кедергілер барлық жерде пайда болады. Мен тек дуалдарға қатысты айтып тұрған жоқпын. Шын мәнде, мен көп елдердегі заңнамалық тосқауылдары бар іргелі қағидаттарды айтып тұрмын. 2014 жылы өз паналарын тастап кеткендер саны 59,5 миллионды құраған. Ал осыдан 5 жыл бұрын бұл көрсеткіш шамамен 33 миллион адамды алқымдайды. Бүгінгі ғаламшардың әрбір 113 адамы елден елге көшкен босқын, мигрант немесе адам. Мұндай деректер Біріккен ұлттар ұйымының жаңа есебіне сәйкес келтірілген. Аталған құжат 20 маусым босқындар күніне арнап жарияланған болатын. Жерорта теңізі мен Еуропалық жағалауды қиып өткен көші қонушылар мен босқындардың жолдауында «Егер сендер мәселені шешпесеңіздер, мәселе сіздерге айналып келет» делінген. Бұл өте күшті жолдау. Сирия, Ауғанстан, Ирак, Бурунди және оңтүстік Судандағы әскери қақтығыстардың нәтижесінде босқындардың саны 21 миллион 300 мың адамға өскен. Олардың көп бөлігі балалар. Бұл жүректі ауыртар жолдау. Ең өзектісі, ауқатты елдердің адамдары барлығын кеш түсінеді. Менің ойымша, бұл іс қимыл шырқауы. 2015 жылы дамыған елдердің өзінде босқын мәртебесін алуға рекордтық көрсеткіш 2 миллион өтінімді құрайды. Шамамен 100 мың бала ересектердің еш қарауынсыз келген. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 3 есеге көп. Өтінімдердің көбін Германия елі қабылдады. Бұл үрдісті ақшта жалғай әсіресе Мексика мен Орталық Америка елдеріндегі зорлық-зомбылықтан қашқан адамдарды қабылдауда. Жексенбі таңда ірі қалалар әкімшіліктерінің басшыларын таңдады. Тарихта алғашқы рет Рим мэрі әйел болды. Ол 5 жұлдыз атауындағы оппозициялық партия қозғалысының өкілі 37 жастағы Вирджиния Раджи. Экзит-полы деректері бойынша ол шамамен 65% дауыс жинады. Ал демократиялық партиясы атынан сынға түскен үміткер Роберто Джакеттиді сайлаушылар 2 есе аз қолдаған. 5 маусым күні сайлаушылардың бірінші кезеңінде Раджи қарсыласын басып озды. Ол 35%-дан астам дауыс жинады, ал Джакетти шамамен 25%-ды місе тұтты. Вирджина Раджи Италия астанасында дүниеге келген. 3-ші Рим университетінде жоғарғы заңгерлік білім алған. Кейінірек 5 жұлдыз қозғалысының мүшелігіне кірді. 2011 жылы Раджи Римнің коммуналдық кеңесіне айналды. Ал 2013 жылы қайта сайланды. Үстіміздегі жылдың ақпан айында 5 жұлдыз партия қозғалысы өз үміткерін Италия астанасының мэрі лауазымына үміткер етіп шығарды. Сайлауалды науқан кезінде Раджи тобы муниципалдық шенеуніктер арасындағы парақорлық мәселесімен күресуге уәде бердім. Сондай ақ итальяндықтар Милан, Турин, Неполь, Болони және басқа дәрігерлі қалалардан мэрлерін таңдады. Ресейдің жетекші атлеттері халықаралық жеңіл атлетика федерациясының қауымдастығы ойып отырған кесіміне көңілдері қалғандарын білдіруде. Өткен ресейлік жеңіл атлеттеріне Рио-де-Жанейро олимпиадасына тосқауыл қойылып отыр. Әрине көңіл күй айтарлықта емес. Өзім не күткенімді болжай алмаймын. Яғни сонша уақыт бойына алдыма үлкен мақсат қойып үмітпен жаттыққанымда осындай жағдайдан соң жігерім еш мақсатсыз құм болды.
20 маусым күні Чебоксарахта Ресей чемпионаты басталмақ. Бұл байқау тамыз айында жазғы олимпиадаға баратын женгіл атлеттерді іріктеу болып табылады. Дегенмен спортшыларда аздаған үміт сәулесі де қалмаған секілді. Түпкілікті шешім шығару құқығына ие халықаралық олимпиадалық комитетіне үмітте жоқ емес. Алайда бұрындары комитет халықаралық женгіл атлетика федерациясының қауымдастығына қолдау білдірген болатын. Мен үлкен ембе өтілі бар спортшымын. Әр уақытта өзімді ынтыландыру жолында міндеттер мен қандай да бір мақсаттар қойып келдім. Ал қазір неге бара жатырмыз деген ой келеді. Халықаралық женгіл атлетика федерациясының қауымдастығы Ресей атлеттерін ойынға қатысуға мүмкіндік бермек. Бірақ ресейлік спортшылар өз елінің байрағынан гөрі олимпиадалық байрақпен қатысса ғана. Ал Дарья Клишина ұзындықтан секіру дайындығын белсенді жалғастыру үстінде. Дарияның жаттығуын мүлдем қозғап жатқан жоқпыз. Біз қазір не болып жатқанын талқыламаймыз да. Біз тек өз кестемізді ойлаймыз. Ол шамамен 8 ай бойына Ресейден тыс жерде болып, тұрақты түрде тестілеуден өтіп тұрды. Мен бұрындарда атап өткенімде ол батыл, әрі соңғы 3 жылда өзінің дене бітімін жақсы қалыпта ұстап келеді. Бүкіл ресейлік женгіл атлетика федерациясының президенті өзінің түпкілікті шешімін 21 маусымда қабылдауы тиіс.